Әр жердің салт-дәстүрін зерттеп жүреміз. Мына өзі зерттей келе қарасақ, қазақтың ең құнды, ең қадірлі, қасиетті сөздері қандай әріптен басталады, білесіздер ме? Қазақтың ең құнды сөздері қай әріптен басталады? А дейді, қы дейді. Жақындадыңыздар. Яғни екінші нұсқа қы, қыдан басталады. Оған себеп біздің жаратушымыз Құдай. Біз Құдайға не істейміз? Құлшылық қыламыз, иә. Қандай елде өмір сүріп отырмыз? Қазақстан ұлтымыз қазақ. Осы қазақтың туысқандық аттары көп екен, қыдан басталатын. Қандай? Құда. Қайрат деп қояды. Қайрат. Құдағи, Құда бала, Құдаша. Қайын жұрт, ағамыз қайын жұртын жақсы көреді екен. Қайын бике, қайын аға, қайын сіңілі, күйеу бала, ай болмайды ау. Құдаша, қарындас, қалыңды, құрдас, қайдағы бірі ошым кете береді екен, кәдімгі. Аха, енді осы қазақтың басы қайда жиналады? Қонақта, қуанышта, немесе Құдай сақтасын қайғыда. Осы қуанышта жиналған кезде етті қайда пісіреді? Қазанға. Қазанға не салады? Қазы. Қарта. Болды ма? Қамыр. Қабырға. Қарын, құрт. Құйрық. Қатық. Қаймақ. Қойдың басы. Қойдың бір жері. Ошын қой салады. Дұрыс. Осы қазанды қайнататын кімдер? Қатындар дейді. Дұрыс. Қыз келіншектер, қатындар. Қатын десе көбісі күледі осы бар ғой. Күлудің қажеті жоқ. Кезінде бір ауылды, бір әулетті билеген әйел адамға қатын деген лауазым берілген екен. Иә. Кезінде қатын десе ел аналары қуанған екен. Қазақта сөздер бар. Қатын өткел, қатын көпір, қатын өзен. Мына Өскеменде Қатонқарағай деген жер бар. Оның шын атауы қатын қарағай екен. Бірі білсе, бірі білмейді. Осы тойдан кейін біліп жүріңіздер. Осы біздің қыз келіншектерге қара домалақтарың, қара көздерің көп болсын деп бата берген. Енді олай болатын болса, осы тойымыздың төрінде ең қадірлі, ең құрметті, ең қастерлі біздің құдаларымыз келіп отыр. Олай болса, үлкен астың үстінде біздің Нұр Сұлтанымыздың үлкен атапалары жаңа құдаларды рұқсат болса, орнымыздан тұрып, шапалағымызды ортаға шақырайықшы.